bizi olsa yetkizip, yani rahmet başı sonunda delilde talkılar, onun manasını düşündürüp, elde yazılığa çıkmıyor. Olsa biz de yürüyemiz aslanada, ortaya çıkmıyor, buradan deputatlar mı özledi, devletler mi özledi, yer zamanın içinde kanday manası var eken çıkmıyor. Kanday, yakında kanday bizi ötküldü, sonra böyle kaymıyor. Sonun içinde kanday manası var eken çıkmıyor. Ол деген тұрсын сау. Шеде сырында ішкенде бірде сызып, екенде бен сыздымаған. Әр бір бөлшемі оның атадан балаға, атадан мұрасы, жастардың тәрбиесі, тарихымызды сала-салаға дөп тастаған кезде соның ішінде бәрі нәрсе бар. Мен ағамның дәстүрінде бір нәрсені ұққаным 1718 жылы Тәуке ханның елінде кейін деген әңгіменің ішін айтқанда. Siz sala-salağa böyle aydınız. 1803 yılları, 1703 yılları, 1789 yılları başka dünya içinde ne oldu atkan derseni Kazakistan'da ne oldu atkan derseni saldırıp aydı, elinde bu kındırıklar. Her şeyde yazat-yazatlarını onge yılın aytpaydı, şecrede olsun. Ya kimin diye bayrağısı gün aytpaydı. Sonra son derseni, misalın Kazakistan'da ne oldu? Eğer bizim medeniyetimiz tümün bu atılırsa, мына алтын адамның қайдан шықты? Біздің алтын адамымыз біздің ғасырымызға 4-5 ғасыр деп келіп, егер ол алтын адам сондай болатын болса, сонша жыл мысалы, одан тағы мүмкін 4-5 жыл бұрын мәдениет дамыған шығар. Сондай нәрсені әлі тарихи мәтінде шешіліп болған. Сонда ғасырларға сіздің өткен жылы айтқан жағы тәрбие туралы монография жаңа айтып отырсыз. Сол менше өте құнды. Оның несі өшпейді. Сонда жаңа айтып отырған мына 190 бойынша жалпы біздің тәрбие бойынша тіл оқу мәселелері сондай көбірек жастар көтеріп айтсаңыз, мына білімді шығар менше ол халыққа үлгі болады деп ойлаймын. Ұлтымыздың символы дейміз. Халқымыздың символы дейміз. Мемлекеттік символдар дейміз. Мен шай айтар едім мен. Әбілхан Дайхан осы кісілерді көріп біз тәрбиелендік. Бұл жауыны жерге теңдеген біздің батырымыз. Бұл халқымыздың символы. Мемлекеттік символ өз алдына ту жалау ана әмірі. Ал халқымыздың өзінің символы болады. Сонда Әбілхан Дайхан символы. Иә, телефонда. Осы мен екі үш мәрте келіп отырмын, бұл кісінің өзінің несіне қарамастан. Осындай екі аудитория келіп отыр да шын айтқан сондықтан біздің символымыз осындай кісілер болады сол сияқты басқа да символ әнұранның адамдарды мысалы қалдаяқты біздің символ нәжімеденді біздің символ енді сондай символдарды халқының символдары ал мемлекет административный символы ол бір басқа деп ойлаймын сондықтан мына кісілерді біздің символымыз өйткені бірінші біздің неміз жаратты ұлттық теңгеміз жаратты оның ішінде барлығы бар мысалы осындай талдап келген кезде мына жаңағы сәкен айтқан салалар соның ішінде кіріп жатыр барлығы бұл кісінің өзін әлде анда санда газетке жазып тұрады соны оқып тұрамын мен өте рахаттанамын өйткені тың нәрсе терең нәрсе тарихи нәрсе құндылық нәрселері осы кісі бұл нәрсе шығарады сондықтан мына жалаң сөйлеп мысалы еш орынсыз сөйлеп айтуға болады бірақ мысалы айтады әлгі не жетім деген кезде егер аққуға қонбаса көл жетім дейді мен кеше түнде пойызда келе жатып бір селхоз министерство істейтін бір кісіні жолығып қалдым үлкен несі жоғарыда істейтін мен айтамын ей мына далада келе жатамыз пойыздан болсын мен машинамен келеміз даламыз мидай ештеңе жоқ егер соның ішінде түйе жүрсе атымыз жүрсе қойымыз мыңдаған мыңдаған миллиондай жүрсе ол кісі министрсельхозминистрше істейді тұр осы миллион малымыз болсын сонда жеріміз жарасады ғой жарасады тауымыз да жарасады малымен жеріміз де жарасады суымыз да жарасады деп ойлаймын осындай нәрселерді ойлаған кезде шынында адам енді патриоттық нәрсе қаяқтан шығады дейді просто отанды жерінді сүйгеннен кейін мына бекерден бері келіп жатқан жоқ осы кісілер мысалы сондықтан елімізге мына жастарға азғантай болса да бір сарап болсын деп келіп жатыр сол тіл туралы көп айтамыз тіл туралы жанашыр күнделікті барлық информация телевидение болсын не болсын айтылады бірақ істелінбейді айтылады қалады
А оған тікелей, оны ішкімде де сұрадың қажетті. Мысалы, әкімдерге, өзінің қолына тұрған әсе, әкімдерге ішкімде сұрадың қажетті. Бір ғана үшінісін бар, оны мүмкін протоколға жасып ол. Барлық қалаларда, барлық мекемелерде, барлық транспорты, қаланың транспорттар болып, троллейбус басын, автобус, соның ішінде Қазақ радиосы, болмаса Шалқар, азаннан кешке шейін сайрап тұру керек. Барлық қалаларда, Алматының барлық жүретін автобус пен троллейбустардың ішінде, соның ішінде Қазақ радиосы, немесе Шалқар, әрбір жарты сағаттай жаңалықтар айтып тұрады. Егер әр сағаттай жаңалықтар айтып тұрмаған естімеген адам, өзінше ішінен қабылдай алмайды. Бір. Екінші реттен, тілді білу үшін тілді жаттау керек емес. Тіл деген көңілден шығу керек. Көңілден шығу не істеу керек? Егер қазақтың музыкасын, қазақтың сарын, қазақтың үнін, даланың үнін сезбеген адам тілді білмейді. Сонда сондай жаңағы айтып отырған нәрсем, сонда радиодан қазақтың күйлері, әндері, соның ішінде барлық қазақтың болмысы бар. Сондықтан жаңа көп тыңдаған сайын мүмкін бірінші рет жақпауы мүмкін. Бірінші рет, екінші рет жақпауы мүмкін, үшінші рет жақпауы мүмкін. Бәрібір соған келеді. Мен оған сенетінім жоғарылар дейміз, кімдер төрелердің шыңғыстан. Шыңғыстан мен Жошы ханы бар, Өгедей бар, Шағатай бар, басқа көп бар тұрды Шыңғыстан. Ол жерде болып Шыңғыстанның бәрі қазақша сөйлеп кетті ғой. Қазақша сөйлеп кетті. Қазақ сондай бұл деп сондай шығар. Сондықтан бұл жердегілерде бәрі қазақша сөйлеп кетуіне сенемін. Бірақ соған азаматы болса да қолға алып жаңағыдай графика алып жаңағы. Тікелей сондай ішінен сұрамастан, бәрі көшелердің аттарын сұрамастан, неғым аса, ол сұрадың ба бәле қаласың, ешкім ұқсат береді. Сұрамастан етіп байыз алу керек, сұрамастан жүгері керек. Мысалы сондай нәрселер бар. Сондықтан мынау шақырғандарыңызға үлкен рахмет айтамын. Сол Астанадан келіп мынау телефон соққан кезде Қазақстанда, Алматыдағы бір ғана қазақ гимназиясы дегеннен кейін шын айтқанда осындай жағдайға жасап отырған марксистер дегендер айтыр екен, басқалар қолға алып кетіп жатыр екен. Әрине бұл бірінші мен қалмайды деп ойлаймын. Бұл әлі үлкейеді, дамиды, мүмкін жаңа корпус болуы мүмкін. Сондықтан сондай сіздер ниеттеріңіз жолай берсін. Сондықтан мына айтып жатырмыз ғой осы тәуелсіздік күні деп 16 желтоқсан. 16 желтоқсан. Бұл тарихта дүниежүзінде теңдесі жоқ. Мен айтамын ғой 3000 жылдан бері армандап келе жатқан қазақ халқының тәуелсіздік үшін күресінің жемісі деп ойлау керек. Сондықтан сол жеміс күнімен сіздерді құттықтаймын. Елтаңбаны қазірге дейін біздің интеллигенцияның ішінде мына мүйізді болмаған бұл қайдан келді дейді. Мына қараңыз. Елдің жаңағы мүйізді аттың ана ес табылды. Хатта мұздың ішінде мүйізді аттың бүкіл денесі табылды. Бұл мүйізді ат қандар мен сұлтандардың сол кезде белгілі адамдардың мына маскасы екен атына кигізеді. Бұл мөлшермен 3000-3500 жылға кезінде болған нәрсе. Міне қараңыз. Соны жәке қалайсыз бір сұрақ мына айтыңызшы, бүгін біз әкеге шақырып отырмыз қойында. Туымыз, елтаңбамыз. Осы қалай, қандай азар енемін? Сұрақ дұрыс, мына жаңағы, мен айтамын бір ғана жаңағы қазақтың киіз үйі, тек қана ондай шаңырақ емес. Оның ішінде босағаның өзінің орны бар. Мысалы керегенің өзінің орны бар, құстардың өзінің орны бар. Оның бәрін оқуымыз керек, үйренуіміз, талдауымыз керек. Соның ішінде жалпы герб үш өлшемде жасалған нәрсе. X, Y, Z сияқты. Сондықтан үш өлшем әр уақытта тұрақты болады. Сондықтан үлкен мысалы ата бабалар тұрған өлшем, кейін жас ұрпақтардың өлшемі. Бірақ соны қоршап тұрған, соны сақтау үшін ана алтын адамның несінде жаңағы археолог табылған ақшыстың суреттері бар ғой. Соның ішінде оның ішінде ат емес, оның ішінде бір жануар. Соны қазақтың болмысына, қазақтың тұлпарларына әкеліп, жаңа мүйіз ол деген қасиетті мал болған. Бізде жылқы киік деген мал болған. Сол жылқы, жылқы киік. Сондай бізде қасиет аңдар болған. Сол аңдар құрып кеткен. Соны неғып отырып, жаңа мүйізіне мен жеті сақина салдым. Жеті сақина, жаңа сәкен айтып отырған, жеті атаны білмеген қазақ емес деп жаздым.
кети атасын билген адам гана со казактын өзүн уктагын соран сай дәстүрүн салтын билетин адам гана сондай болот. Казыр сурасаң 1 2 3 үн гана билет. Алган 7 адам ишин билүү керек. Сонда гана барып өзүн эле алеги теги теги дейди казактар. Тегинин таза экендиги билинет. Сол мүйүндө 7 касиет бар. Муну тек гана биз казактар эмес, бул Англиянын исинде бар. Bir miyizde anda var. Bu Avustralya'da da var. Afrika'da da var. Bir miyizde anda da bunu kaset diye besleyen. Sonuçta o tek tane bizim kanı okumuz o erimde kalın. Sonuçta onun çağına kadar atıra çıkmadı mı? Sonra şimdi Kazaklarda sakta önünde var. Sol çağına özün derecesinin aklını taza ekendirmeyi için sonda kaset dekindeki bildirin sonda nasıl bir faydalanır. Bu aktarda da kalı var ama nerede tabungan aktarı tabungan mümkün eder. Bunlar o sözün sıratı ülkeni ben ayıp edin onu gerip biz hala bulay işte okuy bilmeyiniz misal okuy bilmez. Bunda kebi nesini okuyunda bunu eşi sürüp eşi grafiski materyal eşi prensinde çalarsın. Yok onda emez. Gerip de hala 3000 yıl tarihi var gerip de таңбамызды әрі оқымыз. Оның ішінде 300 таңбаның несі бар. Қазақтың құру таңбалары қазір 300. Ең асады. 300 таңбаның несі бар. Маған ішінде. Сондықтан соған көңіл бөлсеңіз болады. Рахмет аға.